саламатсыздар ма балалар сегізінші бөлім қазақ халқының әдет ғұрыптары мен салт дәстүрлері наурыз бірінші екінші сабақ қонақжайлылық ата дәстүр әлемде қандай ұлттар бар екенін білесің бе олар бір бірінен несімен ерекшеленеді қалай ойлайсың әлемнің бар халқына ортақ қандай салт дәстүрлер бар әлемде ұлттың көптігі сонша атап өту мүмкін емес солардың ішінде ұйғыр татар орыс неміс кәріс түрік беларусь және тағы басқа олар бір бірінен салт дәстүр әдет ғұрыптармен тілімен дінімен киімдермен ерекшеленеді қонақжайлық ата дәстүр әлемнің барылдына ортақ дәстүр үйлену әр ұлт өз дәстүрімен үйленуп той жасайды дегенмен бұл барлық ұлтқа ортақ дәстүр тілдік бағдар үстеу қимылдың іс әрекеттің түрлі белгісін жай күйін амалын тәсілін мезгілін мекенін себебін мақсатын білдіретін сөз табы үстеу деп мез, аталады үстеу үстеу мезгіл үстеу мекен үстеу мөлшер үстеу сын қимыл істеу күшейткіш үстеу мақсат үстеу себеп салдар үстеу деп бөлінеді үстеулер қалай қанша қашан қайда қайдан деген сұрақтардың біріне жауап береді мысалы қашан кеше күндіз баяғда, оқта Текте, қайда төменде жоғарыда артта қайдан алдан әрден, қалай жалма қолма қол қанша сонша талай бірталай деген сұрақтарға жауап береді үстеудің құрамына қарай бөлінуі негізгі үстеу морфологиялық құрамына қарай бөлшектеуге келмейтін қимылдық сындық белгіні көрсететін сөздер мысалы кеше бұрын қазір туынды үстеу қосымшалары арқылы жасалған сөздер мысалы қазақша орысша қыстай күрделі екіне екі не одан да көп сөздің бірігіп тіркесіп немесе қосарланып тұрақтан арқылы жасалады мысалы қыстығыны жаздығыны бірте бірте негізгі істеудің көпшілігіне сын есімнің рақырек, рек рак рек лау леу дау деу дау деу сияқты шырай жұрнақтарын жалғап яғни үстеудің жасалу жолдар жасалады Туын үстеулер түбірге ша ше лай ле дай де тай те шалық шелік шамаш-шамаш, шылап шлеп дайын дейін тайын дейін ын ән деген жинақтар жасал үстеулер жасалу, жасалу жолы арқылы жасалады күрделі үстеулер сөзді біріктіру арқылы жасалған үстеулер бүгін биыл таңертең қысты гүні сөзді қосарлау арқылы жасалған мағыналарын күшейтуге болады жұнақтарының жалғану арқылы жасалады үстеулер бетпе бет ауызба -бет, ауыз -бауыз, бостан босқа ілгері ілгеріек ілгерілеу қазақша ақшалай сөздердің тіркесу арқылы жасалған үстеулер ертең демнің арасына таң ата бесінші тапсырма сөйлемдерден үстеу сөздерді тап біз жұмысқа таңертеңгі сағат он бірде асығыс барсақ ол күннің нормасы түгел орындалып еңбек екінші норманың есебіне атқарылып жатыр екен биыл мұз қатарда қатты дауыл соғып өзенде сең жүріп балықшылар үлкен апатқа ұшыраған денем қатты соққыдан ауырып жер тартып көзім қарауытып бұлдырай түсті мұрнының ұшы тершіп алдынан басынан күн өтіп бағанасының ыстығына наразы болып асығып келеді бұндағы үстеулер таңертеңгі асығыс биыл бұлдырай нараза алтыншы тапсырма мәтінді оқы қонақжайлылық ата дәстүр халқымызда әр адамға кең дастархан жайып танысын танымасын қонақжайлылық танытатын әдет ғұрып қалыптасқан демек бұл қасиет біздің халыққа ертеден ұлы бабамыздан қалған ізгі жол екен дейді бұрынғылар қариялар аталарымыздың осы ұлағатты күні бүгінге дейін бұлжымастан сақталып келеді қонақжайлылық танытып дәм түзін ұсынғанда туыс туған бай кедей әйел еркек жарлы деп бөлмей бірдей дәм ұсынады төріне отырғызып үйіне қондырып қолынан келгенше риза етіп аттандыруға көш салады қазақ үйлері дәмді жақсы тағамдарын өздері жемей қонаққа деп әдейі сақтап отырады ел ішінде кісі түсетін үй деген жақсы сөз бар бұл дастархан кең берекелі қонақжай тәлім тәрбиелі үй деген осы қонақты қазақтар арнайы қонақ құдай қонақ қыдырма қонақ деп үшке бөледі арнайы қонақ әдейі сәлем беруге келген немесе арнайы шақырылған құдай қонақ алыстан келе жатқан танымаса да демалып ат шалдыруға тоқтаған қыдырма қонақ сол үйдің семіз соғымын дәмді тамағын аңдып келген қонақ бұрынырақта қонақ асы беру қонақ күтудің айтарлықтай үлгілері болған он сегізінші ғасырдың орта кезінде қытайдан келе жатқан абылайды саңқай төре қонақ етіп жүз бес тай сойған қазір ол жер тай сойған деп аталады қонағына жалғыз атын сойған атымдай жомарт қонағасы асы үлгісі ретінде қазір аңыз әңгіме арқауына айналған мәтін бойынша топқа немесе парталасыңа сұрақ қой мәтін бөліктерін төменде кесте салып талқыла түсіндім түсінбедім талқылау қажет бұнда жұпта топта талқылаңдар мәтіндегі деректер мәтінді оқымай тұрып өзің ойлаған мазмұнмен сәйкес келді ме пікірлерімен бөлісіңдер мәтін бөліктеріне өздерің тағы қандай мәлімет қосар едіңдер төрт төрге жүргізу ұғымдарында қандай мән бар түсіндім қазақ халқында қонақтың үшке бөлінетінін түсіндім олардың қандай қонақ екенін білдім түсінбедім қонақ асудың үлгілері болғанын түсіне алмадым талқылау қажет қонағына жалғыз атын сойған атымтай жұмырт қонағасы берудің үлгісі ретінде қазір аңыз әңгіме арқауына айналғанын талқылау қажет бесінші иә сәйкес келді қазақ халқының ұлттық тағамын қосар едім төр төрге тұрғызу ол қонақ келгенде қонақтарға құрмет көрсетудің белгісі қонақтарға арналған қадірлі орын жетінші тапсырма оқылым мәтіннен үстеу сөздерді теріп жазыңдар үстеулер ертеден бүгінге әдейі арнайы бұрынырақта қазір сегізінші тапсырма оқылым мәтінде қолданылған төмендегі сөздер мен сөз тіркестеріне сөздікті пайдалана отырып анықтама жаз жарлы жақыбай кісі түсетін үй атымтай жомарт қонағасы беру жарлы жақыбай жағдайы нашар кедей кісі түсетін үй дастарқаны берекелі қадірлі қонақжай тәрбиелі атымтай жомарт қонағына жалғыз атын сойып үлгі көрсеткен жомарт жан қонақ беру қонаққа ас беру тоғызыншы тапсырма тыныс белгілерін дұрыс қойып сөйлемдерді көшіріп жаз қазақ халқында үйге қонақ келсе қонақ шақырса төрге келген адамдардың жолы үлкені және алыстан келген отырады оларға жасы үлкен болса да ауыл адамдары үй иелері жол береді егер қонақтар ауыл ақсақалдарына жол беріп төрге шығарып алса ол әбестік болмайды адамдардың жолы жасы білімі және ақыл парасатына қарамай барған жердің барлығында төрден түспей немесе өз төріне өзі отырып алу тексіздік тәрбиесіздік деп есептеледі оныншы тапсырма мәтінді оқып өзге халықтар мен қазақ халқының қонақ күту дәстүрін салыстыр ұқсастықтарын анықта егер сізді жапонияда қонаққа шақыратын болса сіз үлкен құрметке ие болдым деп есептеңіз өйткені жапондықтар өз үйлеріне қонақ шақыра бермейді дегенмен сіз қонаққа келсеңіз дәл кіреберісте сізге гете деп аталатын ағаш аяқ киім ұсынады өз аяқ киіміңізді шешіп бас жағын есікке қаратып қоюыңыз қажет егер сырт киіммен келсеңіз сізге қожайын есікті ашқанға дейін оны шешіп алыңыз кеміңізді үйден шығып бара жатқанда ғана аласыз қонаққа келгенде міндетті түрде сыйлық алып барыңыз жапондықтардың жазылмаған заңы бойынша адамдарға қол сыйлық беру үшін берілген деп есептеледі сыйлық өте жақсы және әдемі оралып дұрыс таңдалуы қажет сыйлықты бұл сізге азырақ сый сонда да деп ұсыныңыз жапондықтар қонақ ретінде сізге де сыйлық беруі мүмкін сіз сыпайы бастартыңыз бұл қонақ күту этикетіндегі маңызды нәрсе егер қожайын сыйлықты алуыңыз өтінсе онда одан бас тартпаңыз жапон ұлтының қонақ күту дәстүрі қонақжайлығы және құрметі өте ерекше екен жапондарда да алып барып қынақы, сыйлық әкелген қонаққа сыйлық берулері қазақ халқының дәстүріне ұқсас екен он бірінші тапсырма біздің отбасымыздағы қонақ күту дәстүрі тақырыбына ой толғау жаз өз сөзіңде тыңдалым және оқылым мәтіндегі мәліметтерді пайдалан біздің отбасымыздағы қонақ күту дәстүрі біздің отбасымызда өзгелер секілді өте қонақжай қонақ келеді деген сәтте бірден ет асып дастархан жаямыз үйдегі дәмдінің бәрін дастарханға қоямыз келген сәтте амандасып төрге шығарамыз өз төріне өз отырып алып тексіздік тәрбиесіздік деп есептеледі емес пе сондықтан келген қонақты міндетті түрде төрге отырғызамыз осылай қонақты күтіп шығарып саламыз он екінші тапсырма шығу парағын пайдаланып сұрақтарға жабаша жауап, жауап бер қонақжайлық ата дәстүр тақырыбы бойынша не үйрендің сен үшін тақырыптардың құнды жақтары қандай болады өзіңнің сыныптастарыңның білімін бағала өз жұмысыңа сыныптастарыңның топ ішіндегі белсенділігіне көңілің тола осы тақырып бойынша тағы не білгің келеді мен бұл тақырыпта қонақты қалай күту керектігін үйрендім мен үшін тақырыптың құнды жағылтымыздың дәстүрі туралы жаңа мәліметтерді білдім иә бүгінгі сабақ өте қызықты әрі оңай болды өзіміз күнде көріп біліп жүрген соң барлығы белсенділік танытты басқа да ұлттардаң қалай қонақ күтетінін білгім келеді осымен балалар сабағымыз аяқталды каналыма тіркеліп лайк басып комментарий жазыңыздар